соңғы екі апта үшінде Йемендегі 40-нан 500-ден астам ажал құшты. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымы мәлімдеді. Халықаралық ұйым бас хатшысының орынбасары Валерий Амыстың айтуынша, шабуылдарда тағы 1700-ге жуық тұрғын жарақат алған. Ал қақтығыстардан қаза тапқандардың 90-ы балалар болып шықты. Араб мемлекеттері коалициясы мен Йемендегі бүлікші топтың арасында қырғын күн өткен сайын күшейіп барады. Ансар Аллах тобының жақтастары Йеменнің әскери әуе күштері мен баллистикалық зымырандарын өз бақылауын алды. Бұл жайт Сауд Арабиясы өкілдерін алаңдатпай қоймады. Корольдіктің ақштағы елшісінің айтуынша, радикалдардың қолына түскен бұл қарулар халықаралық коалицияға үлкен қауіп төндіруі мүмкін. Сондай-ақ саясаткер хуситтерге қарсы жүргізіліп жатқан операцияның мақсаты ең алдымен қарсыластарының ауыр қару-жарағын жою. Операция әлде жалғасып жатыр. Біз қазір бүлікшілердің қолына өткен әскери әуе күштерін, базаларды, ауыр қару-жарақ сақталған қоймалардың көзін жоюды көздеп отырмыз. Бұл заман ешқашан баллистикалық зымырандар содырлардың еншісінде болған емес. Бұндай сұмдыққа жол бермеу керек. Арабтар бүлікшілердің позицияларын атқылап жатқанда, олар Сауд Арабиясына сес көрсетіп, қарсы соққы жасамақ ой барын білдірді. Сарапшылардың пайымдауынша, хуситтердің көздеп отырғаны саудиттердің Йеменмен шектесетін аймағындағы әскері. Күні кеше бұл өңірде шабуыл болып, саудиялық әскери қаза тапты. Йемендік көтерілші топтың көз тігіп отырған тағы бір нысаны бар. Ол көрші елдің мұнай шығаратын өндірістік орындары. Егер қарсыластың бұл ойы жүзеге асса, әлемдік мұнайдың бағасы шарықтауы сөзсіз. Мұның бәріне жауап берер бізде күште мүмкіндікте бар. Бірақ мұндай шешім артқа шегінер жол болмағанда, яғни коалиция бейбіт Йемендіктерді қыруды доғармаған жағдайда қабылданады. Бомбаның астында мерт болғанша қан майданда шайқасып өлген артық. Қарсыластарына тек әуеден соққы жасап жатқан Сауд Арабиясы бастаған қарулы күш бүгінде елдің оңтүстік батысындағы Таиз қаласын бомбалап жатыр. Көтерілісшілердің көзін жоюды мақсат тұтқан халықаралық коалиция қарапайым тұрғындарға орасан залал тигізуде. Салдарынан жүздеген адамның өмірі қиылып, мыңдағаны баспанасыз қалды. Қала берді, әуежайлар істен шығып жатыр. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Ыбырай Диханбай.